Күн балалар, бүгін сен 10 саусақ туралы өлең оқисың және заттың санын білдіретін сөздерді тауып, оларға сұрақ қоюды жалғастыратын боласың. Алдымен өлең оқиық. Қатар өскен дос құсап, қатар өскен қос бұтақ, әрқайсысында бірі қысқа, бірі ұзын 5 бұтақ. Қане балалар, саусақтарыңды көрсетіңдер. Қолдарың қандай тап-таза, саусақтарың қандай әдемі. Енді әр қолыңда неше саусақ бар екенін тап көрші. Және 5-ке 5-ті қосса сенде қанша саусақ бар екен? Саусақтарыңның атауын білетін бе едің? Өте жақсы. Енді осы 10 саусақ деген өлеңді бізге Серікбай Оспанұлы жазған екен. Серікбай Оспанұлы ақын, халықаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты. Ол Қостанай мемлекеттік педагогикалық университетінің профессоры екен. Демек ағаларың Қостанайдың тумасы екен. Ал енді өлеңді оқиық. 5 саусақ оң қолда, 5 саусақ сол қолда, тілектес болғанда айналар қорғанға. 5 саусақ оң қолда, 5 саусақ сол қолда, не жетсін бірігіп тілектес болғанға. Осы өлеңді мәнерлеп оқып жаттап алсаңдар да болады. Өлең әрине 10 саусағымыз туралы, өлеңнен сан есімдерді тауып көрейік. Міне, неше саусақ оң қолда, неше саусақ сол қолда, неше деген сұрағымызға қай сөз жауап беріп тұр? Әрине, 5 деген сөз жауап беріп тұр. 5 деген сөз өлеңде сан есімдер болып тұр екен. Заттың санын білдіретін сөздерді сан есім дейді. Сергіту сәтін жасап алып, өлеңді тағы да бір дауыстап оқып ал. Сосын дәптеріңді ашып, 9, біреу деген сөздер жазып көр. Сосын үлгі бойынша біз мына сөздерді теріп жазамыз. Неше деген сұраққа жауап беретін сөздерді бөлек, нешінші деген сұраққа жауап беретін сөз тіркестерін бөлек жазамыз. Ал неше деген сұраққа жауап беріп тұрған сөз тіркестері: неше дос, 2 дос, неше оқушы, 4 оқушы, неше дәптер, 6 дәптер, неше өшіргіш, 9 өшіргіш. Неше деген сұраққа жауап беретін сөз тіркесін жазып болған соң, қайтадан жаңа жолға нешінші деген сұраққа жауап беретін сөз тіркестерін жазамыз. Нешінші қатар? 5-ші қатар. Нешінші сынып? 1-ші сынып. Нешінші қабат? 10-шы қабат. Өте жақсы. Енді жақшаның ішіндегі сандарды жақшадан шығарып сөзбен жазамыз. Айдардың қояны көжектеді. Ол досына 3 көжек берді. Жақшаның ішінде тұрған санды сөзбен жазамыз. Жақшаны қоймаймыз. Көршісі Алтынай 1 көжек сұрап алды. Айдардың өзінде 3 көжек қалды. Барлығы неше көжек? Сонда Айдардың қояны неше көжек деген? Ол 3 көжекті досына берсе, біреуін Алтынайға берсе, Айдардың өзіне 3 көжек қалса, сонда оның қояны неше көжек тапқан екен? Комментарийге жазып қалдырсаң болады. Енді осы жақшаның ішінде жазған сандарды сөзге айналдырып жазған болсаң, сол сөздеріңе сұрақ қойып көр. Ал енді бір-бірімізбен ой бөлісейік. Заттың санын білдіретін сөздерге қойылатын сұрақтарды тауып көрейік. Санын білдіретін сөздерге қай деген сұрақ қойылама? Әлде қанша, неше, нешінші деген сұрақ қойылама? Немесе не істеді, қайтты деген сұрақ қойылады ма? Нешінші сұрағына жауап беріп тұрған сөзді тауып көрейік. 5-ші, 5, 5-еу. Осы сөздердің қайсысы нешінші деген сұраққа жауап беріп тұр? Заттың санын білдіретін сөздерді тауып көрейік. Сана, оқы. 20, 300. Биыл, былтыр. Қай сөз заттың санын білдіріп тұр? Сөйлемнен заттың санын білдіретін сөздерді тауып көрейік. Олжас 1-ші орын алды. Нешінші орын алыпты? Өте жақсы, сен 1-ші деп айтып отырсың. Демек, сенің айтып отырған 1-ші деген сөзің заттың санын білдіретін сөз болып табылады. Мына сұрақтарға дұрыс жауап бердің деген ойдамын. Ал жарайсың.
Сонымен сен бүгін 10 саусақ туралы өлең оқыдың. Өлеңнің ішінен заттың санын білдіретін сөздерді таптың және оларға сұрақ қойдың. Ал саған сабақ берген Гүлзена Жақсылық. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар балалар.